Астаналық шенеуніктің ұлының қыз ұрлау ісі бойынша кассациялық соты жабық өтті. Бірақ қызықтың бәрі сыртта. Жасыл аймақ мемлекеттік кәсіпорны директорының ұлы Мұрат Сүйіндіковтің жақтастары қалалық сот ғимаратының алдында үнпарақ жайып шара өткізді. Ең қызығы шенеуніктің ұлын жақтаған қоғамдық белсенділер қолдауды бірінші кезекте қоғамнан күтеді. Енді бұл тезистерге журналистер және қоғамдық ұйымдар, саяси партиялар назар аударады деген үміттенеміз. Біздің үмітіміз тек қана азамат қоғамда. Ал досымен бірге қыз орлады деп сотталған Мұрат Сүйіндіковтің әкесі соттан үмітін үзбейді. Елбасының тапсырмасымен Астананы көгертуге басты жауапты шенеунік Фемидадан қайыр болмаса ұлт лидеріне жүгінбек. Шешпей жатсын, дар қарай барамыз. Енді Верховный сот бар, елбасы бар. Енді бұл енді бұлай қалмайтын нәрсе ғой, бұлай қалдырмаймыз енді. Соттың сыртындағыларда айыптаушылар мен қорғаушылар болып екіге бөлінген. Жәбірленуші тараптың қорғамдық қорғаушысы сотталған шенеунік баласының жақтаушыларының шарасы тапсырыспен өтуде деп санайды. Махамбет Абжан деген дейтіл ақыл айтып атыр, алты томды қарамаңдар, сендердің ақылдарың жетпейді оған. Ана он қағаз бердік қой сендерге, сол он қағазды оқытыңдар деп. Это 100% давление. 100% давление на суд. Дуамбес мәлімдемесі мектепті алтын медальмен бітіріп, лейлі стипендия, лауреат госпремия. Москвада оқып, ғылым докторы, профессор болып ал. Сен ақымақ, әлі бесіктен белің шықпай жатып, мен біресе айтқым келеді. Әдетте қоғамдық орындарда үнпарақ жайғандарды полиция демде алып кететін. Бүгін погон таққандар ерекше толеранттық танытты. Ал жабық өткен кассациялық отырыста судья Мұрат Сүйіндіков қыз ұрлаған деп тауып, тек оған кесілген 6,5 жыл мерзімінің жарты жылын қысқартқан.